Хан Майданды көзбен көріп, сол бір сұсты жылдарды бастан кешкен ұлы отан соғысының ардагерлері марапаттың да, атақ даңқтың да қай-қайсысына болсын лайық. Бірер күндесін ұлы жеңіс күніне 73 жыл толмақ. Бүгінде шахарымызда айтулы мейрамды атап өтуге арналған шаралар реті басталып кетті. Солардың қатарында жастар бастамаларын дамыту орталығының бастамасымен ұйымдастырылған ешкімде еш нәрседе ұмтылмайды акциясы да бар. Аталған шара аясында жасыл ел жасағының сарбаздары мен бірқатар студенттер соғыста жауға кеуде тосып, ерлік танытқан және айтулы жеңісті сыйлап, өмірден озған жерлес ардагерлеріміздің бейіт бастарын күл қоқыстан тазартты. Начали мы свою акцию смерти. Біз өзіміздің акциямызды қайтыс болған ұлы отан соғысының ардагерлерінің жерленген жерлерін қоқыстан тазартудан бастауды ұйғардық. Бұл жұмысты мұсылмандар зиратында жалғастырамыз. Сонымен қатар бүгінде ортамыздағы ардагерлердің үйлерінде тазартып, әктеп сырлап береміз. Міне бүгін қайтыс болған екі ардагердің жерленген орындарын тазарттық. Халықты әлеуметтік қорғау бөліміне арнайы хабарласып, тізімдерін алдық. Алдын ала тума туыстарына хабарласып, жерленген жерлерін білдік. Бәрде ардагерлерге тағзым ретінде ұйымдастырылып отыр. Тырнауыш қаптармен қалақшалармен қаруланған 30-дан астам жастар ардагерлердің жерленген жерін тек тазартып қана қоймай, өздері танып білмегені бірқатар батыр жерлестерінің жатқан жерлерін, есімдерін білуге мүмкіндік алдық дейді. Бүгінгі жинаған ұнадымаған, себебі жерлестеріміз танытық отан соғыстағы. Сосын осында іс-шаралар көбірек жасалса деймін. Айта кету қажет, жастар бастамаларын дамыту орталығы қолға алған бұл акция жылда ұйымдастырылатыны белгілі, алайда тек биыл ғана бұл шара аясында бейіт бастары күл қоқыстан тазартылды және аталған шараны ұйымдастырушы тарап жылдағы дәстүрге айналдыруды жоспарлап отыр.